Ұлттық арнада таң жолпан бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Құрметті көрермен, ақылды қала дегенді жиі естіп жүрген шығарсыздар. Ол жерде ғимараттың әр кірпішіне сенсор орнатылған, хат алмасу оңай десет. Бұл ешқандай да қиял ғажайып ертек емес. Дұрыс айтасын жауын, қымбатты көрмен, өзіңізде салыстырып көріңізші. Осыдан 10 жыл бұрын кинодан роботтарды көрген кезде, бұл мүмкін емес деп таңғалушы едік. Қазір роботтар өміріміздің серігіне айналды. Мысалға, мына мобильді телефондардың өзі, смартфондардың өзі бұрында бір мүмкін емес зат болып көрінеді. Қазір қалыпты күнделікті қасымызда жүретін зат. Жердің бір жеріне звондайды. Енді елордамыз Астанада жуырда ақылды қалаға айналады. Бізден кейінгі ұрпақты технология заманы күтіп тұр, ол анық. Астанада көшеде келе жатқанда кенеттен телефоныңыздың қуат көзі таусылып қалса, еш уайымдамаңыз. Себебі, биыл қалада 39 ақылды орындық орнатылды. Бұл Астананың 20 жылдық мерейтойына арнап, Павлодар облысының тарту еткен сыйлығы. Күн батареялары қойылған орындықтарда телефонды тегін қуаттандыруға. Музыканы динамик арқылы тыңдауға мүмкіндік бар. Сонымен қатар ерекше жабдықтың арқалығын велосипедтің тұрағы ретінде пайдалануға болады. Осыдан бірнеше жыл бұрын ақыштың Массачусетс технологиялық институтының бір топ қызметкері көшелердегі мобильді құрылғыларды қалай қуаттандыруға болатындығы туралы біраз ойланады. Көп ұзамай қарапайым орындықтарға USB жалғағышты орнату арқылы бұл сұраққа жауап табады. Бұл жаңалық USB Sofa стартап жобасының іргесін қалады. 2014 жылы Бостонда қойылған ақылды орындықтар Wi-Fi-ға қосылуға мүмкіндік беретін арнайы құрылғылармен қоса жабдықталып, нәтижесінде олардың атағы Америкадан асып, Европаның, Оңтүстік Африканың, Азияның бірқатар елдеріне де жетті. Сонымен бұл ақылды жабдықтардың негізгі артықшылықтары неде? Бірінші, тәуліктің кез келген уақытында ұялы телефон, планшет, басқа да USB жалғағышы бар құрылғыларды тегін қуаттандыруға болады. Екінші, орындықтан 10 метрге дейінгі аралықтағы ашық әрі тегін Wi-Fi желісіне қосылуға мүмкіндік береді. Үшінші, мобильділік. Орындыққа орнатылған күн батареясының арқасында қосымша электрлік кабельдердің қажеті жоқ. Төртінші, айналадағы температураға төзімді қабілеті. Ерекше жабдықтың ішіндегі салқындату жүйесі ауа райының кез келген қысымына шыдап бере алады. Ерекше орындықтар туралы елорда тұрғындары мен қонақтарының пікірін білдік. Мен өзім қолданбадым, бірақ естуімше онда телефонды зарядтауға болады, ішінде Wi-Fi бар ғой деп. Шынымды айтсам білмеймін, бірақ та ақылды орындықтарда өте көп функциялар бар. Осы жазулар бойынша ол өте қолайлы және ыңғайлы. Велосипед айдайтын адамдарға ыңғайлы сияқты. Ешқандай отырып көрген жоқпын, отырмаймын ба, білмеймін. Мұнда ерекше жабдықталған орындықтар қала тұрғындарының өміріне ерекше жеңілдік сыйлары анық. Егерде болашақ энергия сарқылы қуат алатын смарт орындықтар болмаса не болар еді? Бір сәтке ойланып көрсек. Соңғы үлгіде жабдықталған смарт мүмкіндігіне ие орындықтардың болғаны құптарлық нәрсе. Алдағы уақытта Астана қаласы бойынша олардың саны көбейіп, сапасы да жақсарады деген сенім бар.